саламатсыздар ма тоғызыншы а сынып оқушылары бүгін бізде алгебра 23 үшінші қараша өтілетін тақырыбымыз арифметикалық прогрессия ә, арифметикалық прогрессия дегеніміз ә, негізінде біз өткен тоқсанда а ә, жоқ осы тоқсанда сандық қатар туралы біраз мәліметтер алдық өткен аптада ә, енді сол сандық қатарға байланысты ә, мынандай бір қатар берілсін делік бір төрт жеті он он үш деген қатар берілсін бұл қатардың негізгі мағынасы үшке бөлген кезде бірге ә, қалдығы бірге тең болатын натурал сандар үшке бөлген кезде мысалға төртті үшке бөлсеңіз қалдығы бір қалады жетіні үшке бөлсеңіз қалдық бір онды үшке бөлсек те қалдық бір болады ә, осындай ә, алдыңғы мүшесіне қарағанда барлығы бірдей артып жатыр иә мысалға бірден төрт қалай шықты үш қостық иә үш қостық плюс үш төрттен жеті де тура солай плюс үш яғни yani үшке не істеп бара жатыр артып бара жатыр бірдей санға артып жазылып кетіп бара жатыр немесе бір мүшесі екінші мүшесі мысалға мынау қазір бірінші мүше мынау екінші мүше болса екінші мүшесінен бастап алдыңғы мүшесіне қарағанда бірдей санға артып бара жатқан сандар ә, қатарын біз арифметикалық прогрессия деп атайды екенбіз түсінікті мына жерде негізгі анықтамасы да бар қазір сендерге көрсетейін анықтама егерде а бір а екі және нүктелі үтір қойған а н шексіз кете береді ғой негізі бұл он алтымен тоқтап қалмайды ғой он алтыдан кейін он тоғыз сосын жиырма екі солай солай жазылады тізбегінің екінші мүшесінен бастап дейді әрбір мүшесі алдындағы көршілес мүшеге тұрақты санды қосқанға тең болса онда бұл тізбекті арифметикалық прогрессия деп атайды екенбіз басқаша айтқанда кез келген n натурал саны үшін мынандай формула бұл формула андай легендарная формула сондықтан жаттап алу керек а н қосылған ды. бұл жерде а ән дегеніміз кез келген бір Салға, мүшесі мысалға төртінші мүшесі деп ойлайық мына жерде төртінші мүшесі бізде қандай болып тұр онға тең он а плюс бір мынаны мен төрт деп ойладым иә н нің орнына төртті қойдым ғой төртке бірді қоссақ қанша болады а бес иә төртке бір қосақ бес болады ғой а бесінші мүше бізде қанша он үш он үш мынау он үш болды мынау д сонда қанша болады он үш шығу үшін д бізде үш болу керек енді өздеріңде байқап тұрған шығарсыңдар д не нәрсе екен, д осылардың арасындағы қадам деп атайды немесе айрымы дейді кітапта ә, айрымы деп айтылған басқаша айтқанда кез келген n натурал саны үшін формула тұр мына формула теңдігі орындалса аен тізбегін арифметикалық прогрессия д саны арифметикалық прогрессияның айырымы деп атайды яғни қаншаға артып бара жатса мысалға міне қазір үшке артып бара жатыр ғой яғни айырымы үшке тең былай болды мүмкін мысалға бес он он бес жиырма арифметикалық прогрессия ма иә yeah. бұл арифметикалық прогрессия өйткені бұның бірінші мүшесі бар келесі мүшесі де одан келесі мүшесіде бірде санға артып бара яғни қандай санға беске плюс бес яғни біздің д бұл жерде қаншаға тең екен беске тең екен мынау а бірді береді мынау бізде а екіні береді иә мынау а үшті береді мынау а төртті береді солай солай кете береді екен енді мына жерден формулаларды құрастырып шығара беруге болады мысалға қалай ағай формуланы қалай құрастырамыз мына жерден д ны табатын болсақ қазір д ны табатын болсақ мына а, а н мына жаққа минус өтеді сонда а н плюс бірден азайтуым керек нені а нді яғни айырмасын табу үшін кез келген ә, бір мүшесінен одан алдын тұрған мүшесін азайту керек екен иә мынау эн плюс бір деген алдыңғы мүшесі эн дегеніміз сол мүшенің өзі мынау н болса мына жердегі бір мүше одан кейінгі мүшесі мынандай болатын болса мысалға мынандай болатын болса біз мынадан мынаны азайтуымыз керек мынадан емес келесі тұрғаннан алдыңғы тұрған азайтуымыз керек сонда д яғни айрымын осылай тауып алады екенбіз түсінікті ма осы жерге дейін келесі мәліметтерге өтеміз так ә, енді арифметика прогрессияның бірінші мүшесі а бірмен айырымы арқылы толық анықтауға болатынын көрсетейік так иә yeah, түсіндім Сол жүрден. Мен жаңадан не дедік? 5 дедік. 10 дедік, 15 дедік, 20. Осылай-осылай арифметикалық прогрессия құрастырып қояйын. Қатар. Иә? Мынұн дальше кете береді. осылай-осылай кезе береді. Так, бізде қазір а 1 іміз қаншаға тең? а 1 бізде а, ә, 5-ке тең. А, a2-іміз бізде қаншаға тең? 10-ға тең яғни а екіні табу үшін а екіні табу үшін мен не істеймін а бірге қосамын д ны жалпы формуласы осылай ғой иә а екіні табу үшін мен а бірге д ны қосуым керек а үшті табу үшін не істеймін а үшті табу үшін а екіге д ны қосамын а екіге д ны қосамын яғни yani, а үш дегеніміз бізде 15. бес 15 бесті табу үшін мен мына онға яғни а екіге айырымын қосуым керек айырым бізде беске тең бұл жердегі а екінің орнына мына а бірді қойып жіберсем болады ғой сонда а бір қосылған д мына а екінің орнына а бір қосылған қойдым плюс тағы да д тең тең сонда не болды а үшіміз а үш бізде а бір плюс екі болды өйткені д дан екеу болды ғой а төртті табу үшін не істеймін а төртті табу үшін а үшке алдыңғы мүшесіне айырымын қосуым керек а үштің орнына мен а бір қосылған екі д ны жазатын болсам а бір қосылған екі д ны жазатын болсам оған тағы да д қосамыз тең тең а бір қосылған екі д ға д ны қоссақ үш д болады яғни а төртті табу үшін біз а бірге мына д дегеніміз сол айырымды үшке көбейтіп қоса салсақ та болады а бір дегеніміз бес еді а төрт бізде жиырма айырым ортадағы айырым беске тең және yani бесті үшке көбейтіп мынаған қосып жіберсек а бірінші мүшесіне қосып жіберсек те а төрт шыға береді екен яғни yani, жалпылама формула түрінде алатын болсақ ол формула мына жерге жазылып қойылған міне тұр а нді табу үшін а бірге қосу керек н азайтылған бір көбейту д ны түсіндіңдер ма мына жерде қазір біз а төртті табу үшін не істейді біз ә, а төртті табу үшін а бір а бір қосылған төрт азайту бір көбейту д енді төрттен бірді азайтсаңдар білесіңдер үш болады 3-ті деп жазып қойсақ мына формула қайтадан не істейді шығады екен түсінікті ма осы жерге дейін біз қазір нелерді өттік арифметикалық ортаның анықтамасын түсіндік қандай элементтерден құрастырылған түсіндік және кез келген мүшесінің мүшесін табуға болатынын түсіндік енді әзірге осыжерме өш осы жерге өш келіп тоқтаймыз біз есептер шығарамыз бірінші есеп так үш отыз екі он арифметикалық прогрессиясының бесінші мүшесін анықтаңдар так бізге не берілген бірінші мүшесі берілген бесінші мүшесін табу үшін не істейміз а бесті табу керек а бесті табу үшін мен а бірге қосамын төрт д ны солай ма а бір бізде бар төртті білеміз д ны табуымыз керек д ны табу үшін не істейміз кез келген екі қатарды кез келген екі элементті азайтамыз яғни он 15, азайту он тоғыз тең болады не болады екен бізде минус 4 болады екен 15 азайту 19 бізде минус 4 сонда апар орнына қойсам а бесіміз тең болады а бірдің орнына 19 қойам көбейту ә, қосу 4 көбейтеміз минус 4 тең тең 19 азайту 16 болады 4-ті минус 4-ті көбейтсек минус 16 болады сонықтан жазамыз он тоғыздан он алтыны азырсақ қанша болады үш болады екен яғни біздің мына жауабы біріншінің жауабы үш болды а бесінші мүшесі үш болады екен ағай сонда арифметикалық орта сіз де бірдей санға артып бара жатқан еді деп айттыңыз ғой деген қате тұжырым пайда болады негізінде бірдей санға артса да бірдей санға кемісе де болады ол көбейту бөлу емес ол тек қана қосу және азайту қазір бізде мына бірінші бірінші есепте не істеп жатыр төртке ә, азайып бара жатыр иә төртке азайтып бара жатыр минус төрт яғни минус төрт де плюс төрт болатын болса ол ә, ә, артатын еді енді тағы да осы жерде өткен жолғы ә, анықтаманы есімізге қайта түсірейік алдыңғысынан дедім иә мына үш мысалға мынау бірінші ына сосын одан кейінгі тұрған мүше болатын, болатын болса біз мынадан мынаны азайтуымыз керек сендер ағай он тоғыз он бес значит он тоғыздан он бес төртте плюс оң сан шығу керек деп қателеспеңдер келесінен алдыңғысын азайтасыңдар түсінікті ғой так екіншісі үйге болады мынау өздерің орындайсыңдар так үште отыз үштің біреуін шығарып көрсетейін арифметикалық прогрессияның алғашқы төрт мүшесін жазыңыздар а бірінші он а бір он а екі Дымыз бізге қаншаға тең д төртке тең а екі он а үш он сегіз а төрт жиырма екі дұрыс па осылай ғой а бір осындай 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 қалай білдік а екінің өзі а бір қосылған д ны беретін еді яғни мен онға д ны қосуым керек д төрт а үштің өзі а бір қосылған екі д ны беретін еді яғни д ны екіге көбейтемін сегіз апарып онға қосамын он сегіз осылай осылай ә, жазып шықсаңдар да болады қалған үшті екіні төртті өздерің орындайсыңдар мынаның екіні өздерің орындайсыңдар так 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 болса а он бірді табыңыз дейді мынау біріншісінің өзін ә, жоқ өзім түсіндірейін сендерге так мынаны скриншоттап алдыңдар өшіре берейін артқа қайтарып пауза басып қайтадан көре саласыңдар қайсысын бергенімді біріншісі а бір бізде бірінші мүше қаншаға тең минус үшке тең д бізде мына басқа жерге жазайын а бір бізде минус үшке д бізде нөл бүтін оннан жетіге табу керек нені а он бірді тап дейді а он бірді табу керек а он дегеніміз ол а бір қосылған он д иә қателеспесем мынадан бір азайтылу керек мына жерге тең тең а бір дегеніміз минус үш көбейту а қосу он көбейтеміз нөл бүтін оннан жеті онды нөл бүтін оннан жетіге көбейтсек жеті жеті азайту үш төрт болады яғни а 11 бізде төрт болады екен түсінікті ма қалған екіні үшті төртті үйге аласыңдар мына жерден де екіні үшті төртті үйге алты есеп жеті есеп үйге болды жеті киелі сан бағыттарыңа сәттілік тілеймін есеп түсінікті болды деп ойлаймын